Я, мына Ярасыл есімді спортшы да әлеуметтік желіде өте танымал. Ғаламторда қыздардың қызығушылығын оятқан жігітке романтикаға толы СМС қаттар жиі келетін көрінет. Ал сұлулардың сезімін селт еткізген сері Дәулет Тұрлыхановтың ұлы. Ярасылды әкесі 6 жасында дзюдо спортына береді. Бүгінде 20 жастағы жігіт Қазақстанның 5 дүркін жеңімпазы, Еуропа кубогының финалисті және Азия чемпионатының 3-ші орын иегері. Дәл қазіргі таңда әлем біріншілігіне қызу дайындық үстінде. Даңқты балуан ұлының әр қадамын жіті қадағалап, күнделікті бірге жаттығады. Тіпті спортты сергеткен әке мен баланың тығыз кестесі де түзілген. Тамақ ішеміз, шай ішеміз, және тренировкаға барамыз. Бірінші жүгіреміз, сөйлесіп, сабақ туралы, спорт туралы. Күнде әкемен бірге біз күресеміз, жүгіреміз бірге. Ерасыл бүгінде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенті. Сондай-ақ жапон, ағылшын тілдерін жетік меңгерген жігіттің білімге деген құштарлығын оятуда ақын Жүрсін Ерманның рөлі ерекше екен. Жүрсін атам, ол біздің мен нағашы атам. Ол мен өмірімде үлкен бір орында ойнайды, өйткені ол маған ақыл береді. Ерасыл спортпен қатар сұлулардың да сезімін селт еткізіп жүр. Жас жігіттің желіге жүктеген әр суреті жағымды пікірлерге тола. Өте әдемі жігіт. Қандай сымбатты жігіт, көстемесін балуан. Естіп тұрмын, күнде сол қыздар ұнайтынды, бірақ олар өмірімді көргенде менен қашады, ұялады, күледі. Көбінесе саусақпен көрсетеді, айтады, күледі, бірақ келмейді, қасыма келмейді. Көбінесе маған осы біздің интернетте жазады. Мен сені көрдім, сәлем, таныстыға бола ма, атың кім, сондай жазады. Қазір әке жолын қуған Ерасылдың бастарманы бар. Ол 2020 жылы Токио төрінде олимп шыңын бағындыру.